Алматы шипажайында медицина саласының білікті дәргелерінің басы тоқысты. Мұнда республиканың әр өңірінен бөлік Италия, Ресей, Татарстан және Әзірбайжан елінен келген мамандар бар. Басқосуда саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында жасалған жұмыстар туралы баяндалып, келешекте шетелдік дәргелермен тәжірибе алмасу туралы сөз етілді. Бұдан бөлік форум қазақстандық және шетелдік санаториялық курорттық ұйымдар арасында табысты ынтымақтастықты жалғастыруға септігін тигізбек. Халықтың әл-ауқаттық денсаулығын көтеру мәселелеріне үлкен жағдай жасап жатырмыз. Ал бүгінгі ғылыми практикалық конференцияның маңызы неге өте зор екенін айтсақ, онда жалпы адамдардың, әрбір адамның өмірінде, мысалы, үлкен жетістіктерге жетем десе, денсаулық мәселелері өте маңызды. Сондықтан бүгін адамдардың денсаулығын сақтау, оларға тиімді жұмыс істеуге, өмір сүруге жағдай жасау өте маңызды болып саналады. Форум аясында медицинаның ең соңғы үлгідегі технологиялары көпшілік назарына ұсынылды. Әлемнің түрлі елінің өндірушілері озық құрал-жабдықтар мен шипалы препараттарының үлгісін әкепті. Ал отандық компаниялар медицина саласындағы жаңалықпен танысып қоймай, өз әлеуетін де паш етті. Нам нужно искать свои национальные особенности. Бізге денсаулықты қалыпқа келтіруге болатын ұлттық әдістер табу керек. Елімізде өсетін емдік шөптердің түрі көп. Қазақстанға келетін шетелдік мамандар тауға барғанда аспанға емес жердегі байлығына қарайды. Олардың сөзінше елімізде өсетін шөптердің барлығы пайдалы. Қазіргі таңда Алматыда 50 санаторлық курорттық мекеме бар. Оның ішінде 6-уы әкімдік қарамағында. 40 нысан жекенің қолында. Соның бірі әрі бірегейі Алматы шипажайы. Оның аумағы 21 гектарды құрайды. Алатау ықшамауданында орналасқан сауықтыру орны алматылықтарға кеңестік кезеңнен бері жақсы таныс. Алайда ол уақыттағы шипажайды бүгінгі демалыс орнымен салыстыруға мүлдем келмейді. Заманауи талаптарға сәйкес жабдықталған демалыс орнында білікті мамандар соңғы үлгідегі технология тазауа демалушылардың сапалы ем алуын қамтамасыз етуде. Ерекше минералды суды да осы шипажайдан табуға болады. Мекеме қызметкерлерінің сөзінше, мұндай шаралар тәжірибе алмасуға септесіп, қызмет көрсету сапасын арттыруға үлкен серпін береді. Вот таких красот, такой роскошной панорамы. Бұл шипажайда жас кезімнен бері демалып келемін. Құрылған уақыттан бері атауы талай өзгеріске ұшырады. Мен Грекия, Италия, Францияда 10 жылдан аса елшілік қызмет атқардым, бірақ мұндай саф тазауа мен әсем табиғат бар өзге сауықтыру орнын еш жерден көрген жоқпын. Еліміз бойынша 2016 жылдан 2020 жылға дейін мемлекеттік денсаулық бағдарламасы жүзеге асырылады. Сонымен қатар Алматы 2020 даму бағдарламасы аясында медицина саласының сапасын арттыру жолында бірқатар жұмыстар атқарылады. Сондай қала жұртшылығының спортпен белсенді араласуы үшін бар жағдай жасалуда. Елбасы тапсырмасы бойынша қалада тұрғындардың денсаулығын жақсарту мақсатында бұқаралық спорт шаралары ұйымдастырылып отырады. Оның ішінде әр жексенбі күні өтетін велошеру бар. Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.